Облыстық мәслихатта құрылыс, көлік, сауда, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық және цифрландыру мәселелер жөндегі тұрақты комиссияның кеңейтілген отырысы өтті. Оған облыстық мәслихат хатшысы Амангелді Нұғманов, облыстық басқарма башылары қатысты. Облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының башысы Нағымжан Алдияровтың айтуынша, биыл 1 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға беріледі. Құрылыс монтаждау жұмысына жергілікті және республикалық бюджеттен қаржы бөлінген. Тұрақты комиссия отырысында қоғамдық тасымалдау саласын субсидиялау, цифрландыру жұмысы да талқыланды. Қазір қалада электронды билет енгізу жұмысы жүріп жатыр. Автобустар үшін 230 мыңға жуық карта шығарылды. Көлік картасын ұялы байланыс салондар желісінен сатып алуға болады. Құны 450 теңге.